Әйелдердің теңдігін олардың қоғамдық саяси және әлеуметтік экономикалық өміріне араласуына бағыттау бағытында әйелдер қанаты құрылды. Қоғамдағы әйел мәртебесі ұлттық құндылықтар және заманауи көзқарасты қалыптастыруда қолға алынған бастама оң серпін бермек. Яғни түрлі салада еңбек етіп жүрген қыз-келіншектердің мәртебесін көтеру басты мақсатымыз, деді жиналғандар. Бұған Аманат партиясы қолдау білдіріп отыр. Ақмарал Бесенбайдың сюжетінде. Қоғамдағы әйелдердің рөлі саладағы жетістіктері әлеуметтік мәселелер. Бұл консультативті кеңес құруға арқау болған тақырып, яғни 10 бағытты қамтиды. Қыз-келіншектерге жан-жақтан қолдау көрсету, заңды тұрғыдан мамандар кеңесіне жүгіну, өткір проблемаларға назар аударту. Консультативті кеңестің ішіндегі 10 бағытқа бөлінген өзінің тараптары бар. Соның ішінде ең бастысы бүгінгі таңдағы әлеуметтік жағдайдағы осал топтағы жандарға көмектесу көрсету бағытында бағдарлама жасақтау, екінші бағытта зорлық-зомбылыққа байланысты мәселелерді қарау, мәдениет саласындағы көптеген мәселелерді шешу, білім саласындағы мәселелерді шешу. Соның ішінде мынау үкіметтік емес ұйымдардың әрқайсының өзінің саласы бар ғой, бағыт-бағыты, мақсаты. Соның барлығын біріктіретін бір үлкен кеңес болады. Форумға қатысушылар әйел денсаулығы қоғам саулығының кепілі, тұрмыстық құқық бұзушылықтардың алдын алу, әйелдер мен балаларды қолдау, әйелдердің кәсіпкерлік бастамаларын қолдау туралы және ауыл әйелдерінің қоғамдағы рөлі сияқты көптеген тақырыптарда сөз сөйлеп, өз пікірлерін айтты. Форумның маңыздылығы жаңа атап өткендей, әйелдер форумындағы жаңа айтып кеттік қой, қоғамдағы әйелдердің орны, иә, мәртебесі. Бүгінгі күні өздеріңіз білесіздер, әлеуметтік желіде де жақсы жаңа баяндамалар беріліп жатыр. Әр түрлі тақырыптарға, соның ішінде зорлық-зомбылық, отбасындағы зорлық-зомбылық туралы. Жаңа өздеріңізде менен кейінгі жаңа спикер жақсы статистика бойынша тоқталып кетті, иә, органнан келген спикер. Зорлық-зомбылықтың алдын алуда қандай шаралар жүргізіліп жатыр? Және мына жағдайы төмен отбасылардың ішіндегі балалардың жағдайы қандай? Ата-анасы қалған мектеп-интернатындағы балдардың жағдайлары. Енді осы барлық отбасына қатысты тақырыптардың барлығы осы форумның несінде қарастырылады деп ойлаймын. Қазіргі уақытта облыстағы әйелдер қауымы барлық салада жемісті еңбек етіп, өңірдің дамуына үлес қосып келеді. Айта кетейік, мемлекеттік қызметкерлердің 60%-ын, денсаулық сақтау саласы қызметкерлердің 90%-ын және білім беру саласы қызметкерлердің 92%-ын әйелдер құрайды. Ақмарал Бесенбаева, Артур Ботпанов, жаңалық қызметі.